мына қай жерде тұрмыз аға? Ізбөрі анамызбенен 5-6 жасынан бастап 25 жасқа дейін тауда өмір сүріп, бүкіл мына табиғатпен, жаратылыспенен барлықтың тек қана қолында балтасы болған. Сөйтіп жүріп, мына аңның қалай аулауды, аңның тілін түсініп осындай меңгеріп, сонда ешқашан да орманның арасында тоғайда жүріп, мына жол табатын жұлдызбенен қондай қасиет меңгерген алаш бабамыз. Алаш бабамыз жаңағы ұлысқа алтын адам деп жүрген ұлсай әміріміздің анамыздың күйеуі. Бұл кісі өмір бойы жорықта жүрген. Әлемді мынау алаш бабамыздан қалған сөздер көп. Мына күл төккенменен осы мынау итшеккеннің арасында сол мынау тұрған соны көп қалалардың жердің аттарын бәрін сол алаш бабамыз қойып кеткен. Бұл кісі енді сондай жерге ат қойғыш болған. Сол алаш бабамыздың қазір жағдай, біз алаштан тараймыз дейді. Жалпы қазақ алаштан тарайды, алаштан енді тағы да мүмкін басқа да ұрпақтар тараған шығар, ол тарих белгісі ғой енді. Ол соғыста жүрген тек қана бір ақ әйел болды дейсің ба? Барлық жерде де осы алаш бабаның тұқымдары қалған болу керек қазір бүкіл әлемдегі. Алаш бабаның тарайды, бірақ сол біз қазақ деген ұлттың мәңгүттеніп ең төменгі қара нәсілге түскеніміздің белгісі. Қазір қараңыздар не істеп тұрғанда, мына амал жоқ, мынаған тиісе алмайды. Төбесін жаңа көрдің ішінде қоқыс тастаған, ортасын кезінде совет үкіметінің кездерінде мына онан бұрын мына қазған төбесінің ортасын, бірақ ол төбесін шұңқыраған кезде сол жерге бұл бұрын бабалардың несі міндетті түрде бір нәрсені жерлет қалдырады екен. Ана солар сөйтіп қазған кезде соған келіп тіреледі да соған қанағатты да қалады. Ал енді осы жердің оң жақ сол жақ маған көрсеткен қай жерінде жатқанын мен қазір айта алмаймын, айтпаймын, айтуға болмайды. Маған соны қаздырасың деген, егер де қазуға дайын болатын біз сол жерді көрсетемін, мінекей мына жерді қазсаңдар алаш бабамыздың зираты осы жерде деген. Вот мына бұл біткен бүкіл төбені аударылмайды ғой. Енді сол алаш бабамыздың қайтыс болған кезі әлемдегі ең құнды тастарды әкеліп қабірін сол қалаған екен. Қабірінде әлемдегі бар құнды тастардың бәрі осы жерден табылады. Сосын тағы сұрады, алаш бабамыздан тағы не шығады деген кезде қысқа семсер болады деді. Біз сол мына сақтан келе жатқан қысқа семсер осы біздің өзіміздің тараған тегімізге сол ол да бір тотем белгі мінекей. Бұған біз қанша рет келдік, құран оқығанмен өз жерде, сосын тағы бұл жерде тарихи оқиға онда осылай жазған қалдырған абылай хан атам 300 басын қосып ас берген Түркістанда. Сол Түркістанда жүрген ас беруге ханбас батырды жіберіп осы жерден торысқа құйып су алған, осы жерде бұлақ болған. Мына жаққа құран оқығың кезде сылдыраған дыбыстың естін естиді дейтін мен ақыл айтты. Мына жерде сылдыраған дыбыс естіліп жатыр деп. Сол бұлақ көздері жабылып қалған. Ол қалай қазақ халқы өзінің тегіне жалған кезде сол бұлақ көз ашады. Ар жағында тұрған дәу терек болады, білмеймін оны. Қазір көрінбейді, ғана кесіп тастадым мүмкін мен. Терегі бар тұғын. Мынау теректі әулиелерге жатады. Бұлында енді біз ата жолының тек қана осы бір жаңа жұртты бата беріп зираттату емес, ата жолы міне біз тарихымызды қалыптастыру міне бұның бәрі аманат. Мен әдейі сендерді әкеліп, мүмкін бізді көріп отқандар, бізді естіп отқандар арамызда, ол бәрібір емес қой енді. Ана өтірік деп неше түрлі айтып неғатын арамызда қара нәсілдер, сырттан келген мынау қытайдың жансыздары онда көп, олар айта берсін, бірақ хикметпен бір уақыттарда бұл жерге біз жорық жасаймыз. Немесе біз енді оған үлгере алмағанның жағдайының өзінде осы тарихи мұра болып қалып, ертең біздің ұрпақтарымыз, немерелеріміз, шөбелеріміз көрсін, ана Назарбаев деген елбасын, ана білімді қауымдар қалай обал жасаған, мәңгүт қылған, оның бәрі осын философтарымыз, тарихшыларымыз, осыны тыңдап отқан біздің діншілеріміз мінекей, осындай құндылық мұрағаттарымыз, бұл деген үлкен әлем келіп зираттайтын, ол жерден үлкен нұр шығатын орындар. Ал енді көріңіздер қандай жағдайда тұрған. Осы жерден құран оқиық. Алаш бабамыз Алла тағала рухынан балта біздерге медет беріп, әрамыз алаш бабамыздың басын жарыққа шығаруға нәсіп етеді. Бірақ малик арқым, Аллаху акбар.